Әріптестер жаңа мен футаж туралы ұмытып кеттім айтам деп. Футажды мына канваның ішінде тауып жасауға болады. Мысалға бір кез келген видеода артқы фонда тұратын болады ғой. Артқы фонда тұратын сапалы видеолар қозғалыстағы. Оны футаж деп атайды. Осы неге жазасыз? Поисковикке жазасыз ғой футаж деп. Іздейсіз. Неше түрлі фонда футаждар шығады. Осыны өзіңіз таңдайсыз. Так, футаж. Енді бұл көбінесе мына инстаграмға немесе өзіңіздің іс-шараңызға байланысты енді сәйкес келетін табу керексіз ғой сіз. Мына жерден категория видео деп іздеп көрейін. Міне видеоны бастым, категориядан шығып жатыр. Енді бұл жерден нені алсам болады? Көрейік. Мысалы мынаны ала берейін. Осындай болып шығады футаждар. Ойнатып көресіз, ұнай ма? Аспанның осындай бейнесі шығып жатыр да. Енді сіз мына жердегі шрифтті өзгертуіңіз керек қой. Алып тастадым жазуды. Осындай шығады. Енді сіз бұл жерге өзіңіздің версияңызды жасайсыз ғой. Мүмкін сәлемдесесіз, мүмкін бір жақсы тақпақ өлең жазасыз бұл жерге. Мына текст дегенге барып, добавь текст поле деген жазасыз. Я болмаса оны былай жасауға болады. Мына жерден таңдайсыз шрифттарды. Көрдіңіз бе? Осылай таңдап, сосын мына жерге былай жазасыз. Кеме алды, қош басқасылайыншы. Өстіп жазасыз, өзіңіз ұнатқан нәрселерді жазасыз. Афоризмдер жазыңыз, өзіңізге қажетті бөлісетін сәлемдемеңіз бар ма, или өзіңіздің жаңағы қоятын видеоңыз бар ма, алтына қоятын, соны қойсаңыз болады. Енді бұл жерге нені де қоюға болады мына жерге. Суретіңізді әкеліп қоюға болады. Ол үшін загрузкиге барып, бұл жерде мысалы дайын. Мен көбінесе осы суреттерді қоямын, сапалы. Бір жақсы шетке қойып, сәлем, әлем. Я болса тура осы жерге видеоңызды қоюға болады. Тура осы жерге. Тақпақ, өлең оқып жатқан оқушыларыңыз болса, артқы фонға ше, андай фонды қойып, былай. Осылай ойнайтын болады. Жалпы футажды осылай жұмыс жасайсыздар. Сіздер де жасап көріңіздер, эксперимент жасаңыздар. Сосын бөлісіңіздер. Рахмет назарларыңызға.